Қазақ десек тиеді өзімізге, шүлдірлеу бар әрбір айтқан сөзімізде. Шала қазақ деп айтсаң намыстанбай, өзім білем деп айтады өзі бізге. Ар намыстан жұрдай болған беу қазағым, мен айтайын сіздердің көзіңізге. Қазақ емес мазақ болып жүргеніңіз, батады орыс шалап үргеніңіз. Өз еліңде өзің қожа бола алмай, жалтақтаумен өмірді сүргеніңіз. Біздерде де басшы бар, бақташы бар, орыс шалап сөйлейтін жақтасы бар. Қазақ шалап сөйлесең бедірейіп, арыз жазам үстіңнен дейтін папкасы бар. Өз елімде өзгеге қазақ шалап сөйлей алмай жүргенім раста шығар. Біздің елдің басшыларында намыс бар ма? Қазақты қазаққа жау қылып жатқан шығар. Бір ғасыр өте шықты орыспенен, араласып кеткенің тасқа шығар. Қазақтар біз ондайды қаламаймыз, кигендері басшылардың маска шығар.